Баршаңызға қайырлы күн, сіздермен бірге Жансая. Бүгін сіздерге қысқа арналған баклажанмен жасалынатын салаттың рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп алыңыз. Бізге сәбіз, қызыл көк тәтті бұрышы, қызанақ, пияз, баклажан. Барлығын тазалап, жуып алдым. Жуып алған пиязымызды тураймыз. Барлығын осылай турап аламыз. Енді қызыл көк тәтті бұрышымызды дәл осылай турап алдым. Енді сіздер өз қалауларыңызша турасаңыздар болады. Ұзынша етіп турағыларыңыз келсе, ұзынша етіп тураңыздар. Мен дәл осылай турадым. Енді баклажанымызды тураймыз. Баклажанды мен кішілеу қылып турадым, жұқалау етіп. Егер де баклажанды қалыңдау етіп, ірілеу етіп турайтын болсаңыздар, ұзағырақ қайнатуларыңыз керек. Себебі баклажан капризный, артылып кетуі мүмкін. Барлық баклажандарымды осылай турап алдым. Міне қараңыздар қалыңдығын. Енді сәбізімізді тураймыз. Сәбізді де майдалау етіп, жұқалау етіп турадым. Сәбізіңіз үлкендеу болса, ортасынан бөліп, 2-ке немесе 4-ке бөліп турайсыздар. Үлкен қып турап жүрмеңіздер. Дәл мен көрсеткендей етіп, майдалау етіп турайсыздар. Барлық сәбізімді осылай турап алдым. Енді сарымсағымызды тураймыз. Сарымсақты етшекіштен өткізудің керегі жоқ. Дәл мен көрсеткендей етіп, барлығын осылай турап аласыздар. Қызанағымызды етшекіштен өткізіп алдым. Баклажанды осылай турап алдым. Барлығын сәбізімді турап алдым. Қызыл көк бұрышымды турап алдым. Мен осылай араластырып істедім. Пиязымды турап алдым. Енді баклажанды осылай тұз суға салып қойдым. Селитрасы және баклажанның сыртындағы ащысы кету үшін. Егер тұз суға салуларыңыз келмесе, құр тұзға сап қойсаңыздар да болады. 200 грамм осындай стаканмен сұйық май құйдым. Үстінен пиязымды салдым турап алған. Мен барлық керек заттарын 2 еселеп жасап жатырмын. Мен астына бірақ рецепт қалдырам. Егер қаласаңыздар, мен секілді 2 еселеп жасасаңыздар да болады. Үстінен қызыл тәтті бұрышымызды саламыз. Бұның үстінен жаңағы судан сүзіп алған баклажанымызды саламыз. Үстінен құмшекеріміз саламыз. Құмшекердің астына грамын жазып кетемін. Тұзын саламыз. Және лавр жапырағын саламыз. Қара бұрышымызды саламыз. Үстінен жаңағы шегіп алған помидорымызды құямыз. Отқа қоямыз. Қайнаған соң баяу отқа қоямыз. 5 минут қайнаған соң жақсылап араластырамыз барлығын. Жақсылап араластырып болған соң 40 минуттай қайнаттым. Дәл осылай қайнайды орташа отта. Енді укропымыз бен петрушкамызды турап аламыз.
40 минут қайнаған соң үстінен сарымсағымызды саламыз. Укробымыз бен петрушкамызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Араластырып болған соң қатты отқа қойып қайнатып алып, 15 минут тағы қайнатамыз. Бетін тегістеп жіберіңіздер, дәл осылай араластырып болған соң. Қайнатып алдым, міне 15 минут. Дайын болды. Енді оттан өшіреміз отын. Міне көріп тұрғандарыңыздай күшті болып пісіп шықты. Баклажан барлығы таза піскен. Алдын ала қақпағын, банкымызды қайнатып аламыз. 15 минуттан қайнатылған банкымызға құямыз. Банкымыздың барлығын осылай жауып аламыз. Каналым ұнаса, каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, каналымдан ары дамуына септігіңіз тигізіп, төменге пікіріңізді қалдырып, лүпіліңізді басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Менің каналымда бұдан басқа қияр қосылып жасалынатын өте дәмді қысқа арналған салаттың реттері бар. Кіріп көрсеңіз болады.